Добрый день, добрый вечер. Здравствуйте всем. Здравствуйте еще раз, уважаемые друзья, уважаемые подписчики. Меня зовут Жибек, Жибек Умерлана. Я являюсь преподавателем Nazar Education, преподавателем русского языка. Для тех, кто меня не знает, кто первый раз меня видит, еще раз хочу сказать, я являюсь преподавателем, то есть преподаю в высшем учебном заведении уже пятый год, опыт работы 5 лет, вот, очень люблю свою работу, преподавание это мое буквально. Итак, хайрлы күн, достар, құрметті, хайрлы кеш, я кеш болып кетіпті. Құрметті достар, өзімді таныстыра кетейін. Алдымен менің есімім Жібек. Мен Nazar Education орталығының, яғни білім беру орталығының мұғалімі боламын. Орыс тілі пәнінің мұғалімімін. Жалпы мені бірінші рет көріп отырғандарға өзім жайлы қысқаша ақпарат беріп кетсем. Яғни мен орыс тілінен сабақ беремін. Орыс тілі пәнінің мұғалімімін. Осы бағытта жұмыс істеп жүргеніме шамамен 5 жылдай уақыт болды. Яғни жұмыс өтілі деп айтылады, иә? Еще раз здравствуйте всем, добро пожаловать, кто только присоединяется. Сегодня у нас прямой эфир посвящается теме совершенный и несовершенный вид глагола. Яғни етістіктің, жалпы түрі деп айтсақ, вид, я вид глагола, етістіктің түрлеріне тоқталамыз. Жалпы бастап кетейін, я бастай берейін. Яғни етістік, жаңағындай біз көпшілігіміз білеміз, шақ бойынша өзгереді. То есть времена, да? Прошедшее время, настоящее и будущее время. Также у нас есть наклонение, рай, бұйрық рай, шартты рай деген сияқты. То есть изъявительное наклонение, повелительное наклонение и условное наклонение. Также у нас есть спряжение, да? Первое и второе спряжение глагола. Также сегодня именно как раз у нас такая тема, это совершенный и несовершенный вид глагола. То есть СВ, НСВ, да, коротко можно так сказать. Сейчас я вам объясню, постараюсь объяснить более, так сказать, доступном виде. Потом вы можете задавать вопросы, хорошо? Ягни, достар, бүгін бізде совершенный вид глагола, және де несовершенный вид глагола. Ягни, етістіктің осы екі түрін қарастыратын боламыз. Жалпы етістік дегеніміз, ол бізде өзі жекеше тұра алатын жаңағы іс қимылды білдіретін сөз табын екенін білеміз. Яғни сол іс қимылдың қай кезде өтіп кетті, әлі жалғасып жатыр ма, немесе көп күнделікті жалғасып жатыр ма, соның барлығын білдіретін бізде бірнеше жаңағындай етістіктің белгілері болады, признаки деп айтамыз. Ол белгілері тұрақты, яғни олар міндетті түрде болу керек әрбір етістікте. Мысалға айта кететін болсақ, ол жаңағы шағы, ол түрі, ол райы, және де сонымен қатар уақыт, лицо дейміз, еще жақ. Бірінші жақ, екінші жақ, және де үшінші жақ. Ал енді бүгінгі біздің тоқталатын тақырып бұл совершенный және де несовершенный вид глагола. Бірінші совершенный туралы айтып кетейін. Жалпы түр, вид дегеніміз не? Жаңағыда айтып өткенде бір іс қимыл болып кетті, яғни болып кетті, бітті. Белгілі бір несі бар. Нәтижесі бар, яғни результат есть, действие уже закончилось, то есть оно сейчас не происходит, но оно может и в будущем закончиться. То есть получается, вот это все выражает совершенный вид глагола. Яғни совершенный вид глагола дегеніміз бір істің бітіп қойғандығын білдіретін, немесе келер шақта айтып тұрсақ та, бірақ ол міндетті түрде бітетіндігін, яғни болып бір оның бір соңғы нәтижесі болатынын көрсететін қимылды, сондай бір әрекетті білдіретін етістіктің түрін біз совершенный вид глагола деп айтамыз. Яғни совершенный вид глагола дегеніміз ол бізде жаңағындай етістіктің тұрақты белгісі. Яғни совершенный вид глагола ол бізде жаңағындай қалай анықтаймыз дейміз, көбісі шатастырып жатады, совершенный мен несовершенный вид. Екеуінде де мысалға бізде мягкий знак болады, екеуінде де приставкалар кездеседі, қалай айырамыз деген. Яғни бірнеше тәсілі бар. Бірінші тәсіл ол жаңағындай мағынасына қарау сөздің. Ол жаңағындай белгілі бір іс қимылды біткендігін көрсетіп тұр ма, иә жоқ па, соған қарайсыз. Ең бір сондай танымал нелердің бірі, әдіс тәсілдердің бірі осы. Екіншісі ол сәйкесінше сұрақ қою, иә? Біз
білеміз, совершенный вид глагола қандай бізде сұрақтарға жауап береді, что сделать, с арқылы біз қоямыз. Делать деген ол не совершенный вид болса, сделать ол бізде совершенный вид. То есть, что сделаю, мен не істеймін, мен оқимын, я прочитаю, прочитаю, я читаю деп айтпаймын, я прочитаю деп айтам. Яғни, сіздерге достар, қазір бір... мысалы, на суретті өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде жаңағындай прочитал, читает, дочитал, дочитывает деп екі мысалдар келтірілген, салыстырмалы түрде. Совершенный вид, яғни өтіп кеткен, мысалы, қимылды білдіріп тұр, прочитал, өткен шақта, прочитал, я прочитал эту книгу в школе, мен бұл кітапты оқып бітірдім. Менде міне нәтиже бар, яғни мен білемін, мазмұнын білемін, не болып біткенін білемін, оқиғаны. Бұл жерде про деген бізде приставка арқылы келіп тұр екен, бірақ енді бұл өткен шақта айтылып тұр. Келер шақта қалай айтамыз, келер шақта қалай ол бізде біткен істі білдіруі мүмкін. Сол жағынан кішкене адамдарда жаңағындай сұрақтар болуы мүмкін, мысалғы, бұл кітапты мен оқып бітіремін. Бұл жерде сіз, яғни 100% гарантия. Әрине, ол гарантияны біз ешкім бере алмайды, бірақ именно сөзді құрылым жағынан бұл істің болашақта нәтижесі болатындығын көрсететін жаңағындай етістіктің түрі екен. Я прочитаю эту книгу до лета. Мен жазға дейін бұл кітапты оқып бітіремін. Яғни сондай бір мақсат қойып, соны орындаймын. Яғни прочитаю деген бұл жерде кітапты жартысына дейін ғана емес, толығы мен барлық соңғы бетіне дейін оқып шығу, яғни іс-қимылдың біткендігін білдіру. Яғни келер шақта осылай болады екен. Бұл жерде менің айтпағым, совершенный вид глагола тек екі шақта қолданылады. Ол өткен шақта және де келер шақта. Бұл да бір өте жаңағындай оңай белгілерінің бірі анықтаудың. Яғни осы шақта біз совершенный глаголаны біз қолдана алмаймыз. Осы шақта тек несовершенный вид глагола кетеді екен. Достар, сұрақтарыңызды көріп үлгермей жатырмын, қазір көре салайын. Жақсы, осыны түсіндіріп кетейін, содан кейін сіздердің сұрақтарыңызға жауап беремін. Яғни совершенный вид глагола... Бірінші, біз мағынасына қараймыз, екінші сұрақ қоямыз, үшінші жаңағындай шағына қарай, өткен шақ па, келер шақ па. Сонымен қатар, төртіншісі ол приставка арқылы. Совершенный вид глагола көбінесе приставкалармен жүреді екен. Сонымен қатар, тағы бір айта кететін момент, міне, мынандай сөздер бар. Бірінші баған емес, екінші бағанға қараймыз. Что сделал деген, яғни совершенный видтің бағанын көріп тұрсыздар, бұл үлкеймейді екен, мен үлкейіп кетем. Однажды, вдруг, неожиданно, наконец, тот час. Міне, бұл сөздер сіздерге совершенный вид глагола табуға көмектесетін слова сигналы, яғни сондай кілт сөздер десек болады. Совершенный вид глагола мен келетін сөздердің тізімі мінінанда, яғни бұл жерде барлығы емес, бірақ мысалға однажды я пришла, мен келдім и увидела свою собаку, как она играет с котом, да, мысалы. Ол іс бітіп қойды өткен шақта, мен соны көрдім және айтып жатырмын. Сол үшін мен однажды деген бір кезде деген осындай сигнал, слова сигналы қолданып отырмын. Енді арғарай кететін болсақ, жалпы совершенный вид глагола негізінде, өзім айтып өткендей, келер шақта және де өткен шақта қолданамыз деді. Сонымен қатар рай, бізде наклонение деген етістікте тоже бір етістіктің бір несі бар, ерекшелігі ол наклонениеға бөлінеді екен. Мысалға үш наклонение бар: изъявительное наклонение, условное наклонение и повелительное наклонение. Яғни рай, бұйрық рай, шартты рай, так, изъявительное. Шыны керек қазақшасын ұмытып қалдым үшінші түрін. Яғни осындай үш неге қарай бөлінеді екен. Мысалғы, я вырасту, я вырасту, мы вырастим, мен өсемін деп келер шақта айтып тұрмын. Бұл жерде бізде біткен уже қимылды білдіріп тұр, нәтижесі бар. Бірақ изъявительное наклонение де тұр, то есть я вырасту и как бы добьюсь успеха, бұл жерде яғни өзінің мысалғы несін білдіріп тұр.
қалай айтсам болады, мақсатын, өзінің арманын, иә? Бұл енді міндетті түрде болатын сөз емес, бірақ қалай айтсам болады, істің бір біткендігін білдіреді. Яғни осындай шартты раймен, бұйрық райлармен қолданады екен. Сонымен қатар екінші шақта қолданатын болсақ, ты вырастешь, и купишь себе машину, мысалы, иә? Сен өсесің, содан кейін жаңағы өзіңе бір өзің ақша табасың деген сияқты, содан кейін өзің керек жарағыңды алатын боласың. Сол жерде ты вырастешь, я вырасту, он вырастет деген жаңағындай түрде қолданылады. Ал енді бұйрық райда біз тек қана екінші жақта қолданады екенбіз. Бұйрық рай дегеніміз ол бізде повелительное наклонение, яғни ты вырасти, сен өсіп ал бірінші. Вы вырастите, сіздердің компанияларыңыз өсіп алсын бірінші деген сияқты, тек екінші жақта қолданылады. Бұйрық рай бірінші жақ пен үшінші жақта қолданылмайды екен. Жалпы осындай рай ерекшелігімен жаңағындай совершенный вид тағы да өзінше бір ерекшеленеді. Енді осы жерде айта кететін нәрсе, қазір тағы да бір сұрақтарына қарап шығайық. Мысалы, совершенный видта что сделать, что сделал, что сделаю. Үш сұрақ қойылып тұр. Бірінші сұрақ что сделать. Ол неопределенный формасына, яғни бізде етістіктің бастапқы түріне қойылатын сұрақ. Ал одан кейінгі что сделал өткен шақта қойылады, что сделаю келер шақта қойылатын жаңағындай сұрақ екен совершенный видтің. Бұл жерде жаңағындай қайталап өтті. Иә, менің айтқанымды мысалы белгілі бір нәтижені көрсететін іс-қимылды білдіретін етістіктің түрі. Мысалын қарастырсақ, мальчики решили задачу. Яғни бұл жерде қараймыз, что сделали, решили. То есть өткен шақта бізде жалпы бұл оқиға, балалардың есепті шығаруы барлығы бітіп қойды өткен шақта. Решили деген жаңағыдай өткен шақта айтылып тұр. Что сделали деп біз сұрақ қоямыз, иә, көпше түрдегі сұрақ. Енді келесі бізде осындай совершенный видтің өзінің бір жұбы бар екен. Ол не совершенный вид глагола деп аталады. Яғни жұп дегеніміз, егер бізде совершенный вид глагола бітіп қойған нәтижесі бар іс болса, не совершенный вид глагола керісінше белгілі бір істің қай кезде басталғандығын нақты біле алмайтын қимылды көрсетеді. Сонымен қатар белгілі бір іс қайта-қайта қайталанып отырса, сол нәрсені көрсетеді, сондай қимылды. Яғни оны біз не совершенный вид глагола деп айтамыз. Не совершенный вид глагола бізде қандай сұраққа жауап береді? Әрине, что делать. Что делать ол бізде бастапқы етістікке қойылатын сұрақ. Что делаю бірінші жақ, я что делаю, я читаю. То есть я сейчас объясняю вам тему. Қазір мен сіздерге тақырып түсіндіріп отырмын, бірақ оның нәтижесі жоқ әлі. Бәлкім кейбіреулер түсінді, бірақ кейбіреулер түсінбеді. Яғни нәтижесіз я объясняю, да? Я объяснила емес. Мысалы, мен түсіндіріп қойдым, бітті, барлығы күшті түсініп алды деген емес. Объясняю, яғни іс қимыл әлі біткен жоқ. Осы шақта айтылып тұр, иә. Келесі сұрағы ол что делаю, иә, бірінші жақта болса, что делать, бұл жаңағы бастапқы формасы, что делал, яғни что делала, мысалы, өткен шақта айтып кетсем, иә, мен не істедім. Я прочитала, деп айтсам, яғни мен оқып бітірдім, иә. Ал енді мен я читала деп айтсамшы, я читала эту книгу деп айтсам, сіздер не түсінесіздер? Бұл кісі бұл кітапты оқыған екен, бірақ әлі оқып бітпеген. Неге? Себебі я читала, бірақ менде бір не жоқ, результат жоқ. Мен сіздерге ештеңе айта алмаймын, ешқандай соңғы бір нәтижесімен бөлісе алмай отырмын. Сол үшін мен оқығанымды айтып жатырмын, бірақ ол іс жаңағындай, ол ісім әлі бітпеді, аяғына дейін жетпеді. Сол үшін мен не совершенный вид глаголын қолданып отыр екен. Так, келесі, ары қарай кеттік. Енді несовершенный вид глагола өте бір сондай совершенныйдан қарағандағы ерекшелігі ол келер жаңағындай келер шақта біз буду деген көмекші сөзбен қолданады екенбіз. Мысалы, что буду делать. Егер совершенный вид я прочитаю деп келер шақта айтсақ, несовершенный видта я буду читать дейміз. Буду, яғни я читаю деп айтсаңыз, ол осы шақ болады. Читаем болса, ол тоже осы шақ, яғни көпше түрдің осы шағы.
Келер шақта несовершенный вид тек қана буду деген көмекші сөзбен жүреді. Соны естеріңізге сақтап қалыңыздар. Сонымен қатар, несовершенный вид глаголының осы шақтағысы болады екен. Әрине, ол іс әлі бітпеген, оның нәтижесі жоқ. Әрине, біз оны осы шақта қолдана аламыз. Енді мына жердегі жаңағы слова сигналы. Осыны скрин жасап алсаңыздар, өте пайдалы болады. Бұл жерде, мысалы, несовершенный видтің пен келетін сөйлемдер қандай сөздер арқылы келеді екен? Долго, всегда, обычно, часто, иногда. Яғни, бір іс-қимыл қайта-қайта қайталанатын болса, мысалы, всегда, часто деген осындай көмекші сөздерді қолданады екеміз. Мен күнде-күнде дүкенге баратын болсам, не деп айтамын? Я хожу в магазин каждый день. То есть, ходить. Ал енді мен бүгін бірінші рет бара жатсам, қазір, дәл қазір, я, бардым, болды, сонымен одан кейін бармаймын. То есть, я иду в магазин. Я иду в магазин. Мен магазинге барамын. Бұл бізде совершенный вид. Бірақ келер шақтағы совершенный вид. Я иду в магазин, да? Получается, именно мен магазинге барамын, қазір барамын, я, осы, бір 5-10 минуттан кейін. Точно барамын, бірақ ол, қалайтсам, біткен іс-қимылды көрсетіп тұр. Я хожу в магазин, ол бізде күнделікті, жаңағындай іс-қимылдың күнделікті қайталанып жатқандығын білдіреді. Так, достар, қазір. Яғни, мынаны скрин жасап алсаңыздар, сіздерге өте пайда болады, тағы да қайталап өтейін. Содан кейін, мына жердегі жаңағы мысалға келейік, несовершенный вид, жаңағы читает, дәл қазір. Ол бала оқып отыр бұл кітапты. Он читает эту книгу. Ол оқып отырды, мен оны көрдім, оқып отқан, шығып кеттім. Болды, мен білмеймін, ол оқып бітті ма, мүмкін ол соңына дейін оқыды, мүмкін ол соңына дейін оқымады. Ол жағы маған белгісіз. Сол үшін ол несовершенный вид глагола болады, яғни іс-қимылдың бітпегендігі. Сол кезде болып жатыр, ұзағынан болып жатыр ма, яғни осындай іс-қимылды білдіреді бізде несовершенный вид глагола. Енді несовершенный вид глаголаны қалай анықтаймыз? Жаңағы сұрақ арқылы что делать, я. Ол барлығымызға белгілі. Тағы да бір өте маңызды айта кететін жағдайлардың бірі. Несовершенный вид глагола бізде мынандай суффикстар арқылы келеді. Дәл қазір менде оның жаңағыдай сіздерге көрсететін скрині жоқ, бірақ айта кетейін, жазып алсаңыздар да болады, кейін эфир сақталады. Себебі несовершенный вид глагола көбінесе а, я деген суффикстар арқылы келеді екен. Мысалы, встречается. А я что делает? Встречается. Яғни ол екеуі кездесіп жүр. Бұрыннан бері кездесіп жүр, әлі де кездесіп жүр. Яғни бұл іс-қимыл ұзағынан болып жатыр, белгілі бір уақыттың кеңістігінде болып жатыр, әлі біткен жоқ. Немесе ова, ева, ыва деген жаңағындай суффикстер арқылы қолданады екен. Мысалы, рассказывает, айтып жатыр. Доказывает, тағы да сондай, мысалы, дәлелдеп жатыр. Танцевать дегенде, мысалы, танцевать, что делать, танцевать, билеу, ыва деген, мысалы, суффикстар арқылы келеді. Осындай суффикстар бізде несовершенный вид глаголаны табуға өте жақсы көмегін береді. Енді арғарай айтпастан бұрын сіздердің сұрақтарыңызға бір шолып кетейін. Мен барлығын қазақша түсіндіріп жатырмын, себебі бізде көп, я, мүмкін араңызда орыс тілін жақсы білетіндер бар шығар, бірақ та мүлдем түсінбейтін адамдар бар. Сіздер мысалға екі тілді де білесіздер. Екі тілде сөйлесем, сіздерге ол жаман емес, я. Ал мүлдем орысша түсінбейтін адамдар үшін ол қиын болады. Сол үшін екі жақты да ескере отырып, біз негізі эфирді қазақша өткізейік деп шештік, я. Так. Сұрақтарыңызға келетін болсам, так, мында бізде пока сұрақта жоқ. Жалпы тілді үйрену қалай жүріп жатыр сіздерде? Мына жерде мысалы бүйтіп жазған екен, иә, Салиха Мұстафа, НСВ мен СВ туралы маған нағызып айтып беріңізші, қиын тема деп. Мүлдем қиын емес негізінде. Иә, жалпы орыс тілінде қиын ондай тақырыптар көп, иә, мысалы падежи бар, спряжение бар, совершенно несовершенный вид глагола, иә, бұл да бар.
Жалпы өте көп, бірақ олар қиын емес, олар қайта оңай деп қараңыз. Сол кезде ол сізге оңай болады. Қиын десеңіз түсінбей қаласыз. Мысалғы, егер кәдімгідей әр ережені оқыған сайын сіз, ай, бұл қиын екен ғой деп көңіліңізге ала берсеңіз, сіз оны түсінбей қаласыз. Мысалы, жалпы ережелер айтылды, жалпы білесіз, осындай суффикстар, осындай сұрақтарға жауап береді, іс-қимылдың біткендігін, бітпендігін білдіреді, болды. Осы сізге жеткілікті. Ары қарай тек практикамен келеді, жүре ме барлығы? Сол үшін көбірек практика істеуге тырысыңыздар. Так, сұрақтар онша жоқ сияқты, жүріп тұрған жоқпын. Аха, міне. Я сегодня делаю уроки, дейді. Я сегодня делаю уроки, бола ма, әлде сделала, бола ма. Мен сабақты күнде дайындаймын ғой, сондықтан делала, болмай ма, дейді. Егер сіз бүйтіп айтсаңыз, құрметті Салиха, я сегодня делала уроки, деп, кімге, кешкісін айтып тұрсыз, е? Сіз күнде жасадыңыз сабақты, и оны кешкісін біреуге досыңызға айтып тұрсыз. Бұл жерде сіз... не совершенный вид болады. Неге? Себебі сіз ол сабақты істеп жатқандығыңызды айтып тұрсыз, бірақ істеп біттім деп айтқан жоқсыз. Сіз істеп жатып, мүмкін үш тапсырманың екеуін істеп кетіп қалған шығарсыз. Сөйтіп түсініп қалуы мүмкін сіздің досыңыз. Сделала. Иә, күнделікті сіз орындайсыз үй тапсырмасын, бірақ күнделікті үй тапсырмасы бірдей емес қой. Әр күні үй тапсырмасы әр қалай болады. Сол үшін біз не совершенный вид глаголы да яғни айтсаңыз, бұл жерде жаңағыдай кішкене іс-қимылдың бітпегендігі. Я сегодня сделала уроки деп айтсаңыз, мен біттім сабақтың бәрін оқып бітірдім. Бүгінге берілген тақырыпты оқып бітірдім, болды. Яғни, үй жұмысты істеп тастағаныңызды білдіреді. Сол үшін сделала деп айтқаныңыз дұрыс болады, жүрей ме? Мен әлі тыңдап отырсаңыз, себебі сіз өте басында сұрақ қойыпсыз, иә, Салиха. Так, сперва одень себе платок, потом говори. Деп айтыпты бізге. Иә, бұйыртса, барлығы жақсы болады. Получается, это вы мне говорите, да? Сперва одень платок, потом говори. Я прошу прощения, конечно, не хочу никого обидеть. Я всех уважаю и вас в том же. Спасибо вам за это мнение, спасибо за то, что вы волнуетесь. Я очень ценю. Так, идем дальше. У нас... Так, Салиха, сіздің сұрағыңызға жауап берін деп ойлаймын. Айдана айдым қызы деген орыс тілін қалай тез үйренуге болады. Бұл біздің бүгінгі тақырыптан кішкене қалай айтсам болады. Именно совершенно не совершенно вид глаголаға жатпаса да өте маңызды сұрақтардың бірі, өте актуальны. Яғни кез келген тілді үйреніп шығу ол адамның өзіне байланысты. Ең алдымен бұл тілді үйрену сізге не үшін керек, сондай бір өзіңізде не болу керек, жауабыңыз болу керек сол сұраққа. Не үшін ағылшын оқып жатырмын, не үшін орыс тілін оқып жатырмын, не үшін қытай тілі керек маған деген сияқты. Егер сіз осы сұрағыңызға нақты жауап білсеңіз, ары қарай сізге оңай болады. Ал егер білмесеңіз, сіз орта жолда немесе басында тастап кетуіңіз мүмкін. Сол үшін бірінші осындай сұрақ қоямыз. Екінші, сіз білесіз не үшін керек екенін, енді сол бағытта жұмыс істейміз. Қалай? Жалпы кез келген тілді үйрену, ол жатып көзді, яғни жұмбай, таңнан кешке дейін грамматика оқу емес. Ол арқылы сіздерде результат болмайды. Болса да өте ұзақ болып кетуі мүмкін. 10-11 жылға дейін, яғни мектепте оқыдық қой, сол сияқты ұзақ болып кетуі мүмкін. Сол үшін не істейміз? Қысқа уақыттың ішінде, мысалы, сіздер грамматикамен танысып шықтыңыз. Грамматика өте керек дүние, мен жоқ деп айтпаймын. Грамматика бізде фундамент, бірақ та оны оқып шығып танысқаннан кейін грамматикамен жалпы, орыс тілі мынандай екен ғой, жалпы қазақтың кішкене ұқсайды екен ғой деп айтуыңыз мүмкін. Немесе ағылшын шетелдіктер оқып жатқан кезде орыс тілі қандай грамматикасы мүлдем ағылшын тіліне ұқсамайды екен ғой. Жалпы осындай түсінік болу керек, иә, мысалы, шамамен. Одан кейін ары қарай не істейміз? Грамматиканы жалпылама біліп алдық. Енді тек практика. Практика, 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 практика. 10 рет, 100 рет айтсам да артық болмайды. Себебі менің өзімнің көзім жеткенім тек практика жүзінде ғана біз тез әрі еркін сөйлеп кете аламыз. Қысқа уақыттың ішінде сондай-ақ. 3 айдың ішінде жаңа тілді үйреніп шығуға болады, егер сіз күнделікті сол тілге 20-30 минут уақытыңызды бөлсеңіз. Яғни қазір бізде 21-ші ғасыр.
кез келген сұрақты сол ғасырдың талабына сай, сол ғасырдың жаңағындай инструменттерін қолданып шешуге болады. Ол дегеніміз, мысалы, қазір бізде барлығымыз Instagram желісінде, Telegram, Facebook-те отырамыз, яғни жалпы барлығымыз кіреміз күнделікті. Ең аз дегенде 20-30 минутта көреміз, керексіз мемдар, жаңағы страницаларды ақтаруымыз мүмкін, біреудің стористарын қарауымыз мүмкін, яғни ол әрине әркімнің өзіндікіне. Бірақ енді осы жерде менің айтпағым, сіз мысалы достарыңыздың арасында өзіңізге орыс тілді, орысша сөйлейтін блогер немесе жұлдыздарды табыңыз да, соларға подписка істеңіз, күнделікті солардың стористарын қарап отырыңыз. Сол кезде сізде жаңағыдай күнделікті тыңдау арқылы, мысалы блогерлерді кеңес беремін, себебі олар көп түсіреді сторис, біріншіден, екіншіден олар көп сөйлейді. Именно сол орыс тілін көбірек қолданады. Сіздің уже құлағыңызда үйреншікті кете бастайды, иә? Тілге деген сізде не пайда бола бастайды? Қызығушылық. Одан кейін сіз еліктей бастайсыз ақырындап. Күнделікті оқыстардың посттарын оқу арқылы бұл сізде жаңағыдай жаңа бір сізге мүмкіндіктер ашылады. Яғни уже сізде тілді үйрену процесі кетіп жатыр. Бұл бір. Екіншіден, сериал бастаңыз. Фильм емес, именно сериал. Фильм қараңыз, әрине жақсы фильм деген, бірақ сериал бастауға прям настоятельно рекомендую. Себебі сериал дегеніміз ол бірнеше серияға созылатын ұзақ хикаялы, қызықты, адамды тарта білетін оқиға желісі. Мысалы 30 сериядан тұратын орыстың бір мелодрамасын, орыс тілінде жүретін мелодраманы тапсақ, соны көреміз. Оның сюжеті болады. Әр серия сайын адамды өзіне тартып тұрады, иә. Сол кезде мысалы бүгін көресіз, ертең көресіз, 30 күннің ішінде сіз уже сол сериал арқылы өзіңізге сүйікті бір актер табасыз. Сол актерға еліктейтін боласыз, сол кісі сияқты сөйлейтін боласыз. Уже сізде күнделікті тұрмыс тіршілікте қолданатын көптеген сөздерді уже түсінетін боласыз. Сізде бірінші жағынан слуховой, екінші жағынан жаңағындай речевой именно аппаратыңыз дамитын болады. Бұл жаңағы тек сериалдың көмегімен. Әрине фильм қарау жақсы, бірақ фильм 2 сағаттан кейін бітіп қалады. Келесі күні сіз жақсы фильм табасыз ба? Оны көресіз ба? Ол ешкім оған гарантия бермейді. Ал сериал ол адамды өзі автоматически тартып тұрады, көргісі келіп тұрады. Ол уже сізге жақсы мүмкіндік береді. Бұл екі. Үшінші жаңағындай аудиокнигалар. Егер күнделікті кәдімгідей кітап оқуға уақыт болмай, немесе материал жоқ, қазір карантинге байланысты көп книжный магазиндер жабық, иә, соған байланысты сізде кітап жоқ болып жатса, аудиокнига деген жақсы нәрсе бар. Интернеттен кез келген жаңағыдай кітаптың қазір аудионұсқасы бар. Соларды күнделікті енді прям бір сағат тыңдамасаңыз, бір сағат тыңдамасаңыз да, бір 15-20 минут тыңдауға кеңес беремін. Ол да жаңағындай акценттің жоғалуына, сол тілдердің жаңағындай барлық нақыштарын өзіңізге алуына жақсы көмек береді. Сондай-ақ, әрине, кез келген сол кітапты мысалы тыңдап шыққаннан кейін соны мазмұндауға тырысыңыз, өз сөзіңізбен айтып көріңіз. Егер сізде сөздік қор мүлдем болмаса, егер сізде нулевой уровень болса, күнделікті 20 сөзден, ең көп дегенде жарайды, ең аз дегенде 10 сөзден жаттап тұрыңыз. Сөзді жай ғана жаттамай, көзбен оны жазыңыз. 5 рет, ең аз дегенде 10 рет жазыңыз дәптерге. Содан кейін жаңағындай стикерға жазып жабыстырып қойыңыз. Холодильникте, айнаға қараған кезде сол сөзге қарайсыз да, уже есіңізде қалатын болады. Содан кейін сөздердің начальный формасын мен жаттауға, яғни сөздік арқылы жаттауға кеңес бермеймін. Себебі біз сөйлегенде ол сөздерді қолданбаймыз. Біз ол сөздердің өзгерілген түрін, мысалы говорит деп сөздіктен жаттасақ, я говорю, я же говорила деп біз уже басқаша өзгертілген түрін қолданамыз. Сол кезде сізде уже қиындық туады, иә? Сөздікте былай болды, мына жерде былай деген сияқты. Сол үшін бірден сөйлем контекстте жаттаған дұрыс. Яғни сөйлемнің ішінде сол сөз қалай өзгеріп тұр, қалай қолданып тұр. Яғни мәтіндерді көбірек оқыңыз. Егер кітаптар қызықсыз болып жатса, жаңағындай әлеуметтік желіден кез келген бір қызықты мақала, шағын сондайларды алып, соларды оқып, мазмұндап отыруға тырысыңыз. Мазмұндама өте жақсы көмектеседі. Жалпы сіздің сұрағыңызға жауап бердім деп ойлаймын. Ары қарай кеттік. Келесі сұрақ. Эфирді міндетті түрде сақтаймыз. Түсініп жатқан жоқпын дейді, өте өкінішті. Яғни тағы бір қайталап өтсем, совершенный және де несовершенный вид глагола дегеніміз не? Совершенный ол іс қимылдың біткендігін, нәтижесі бар қимылды көрсететін етістіктің түрі. Что сделать
деген сұраққа жауап береді. Совершенный вид глагола өткен шақта және келер шақта қолданылады. Осы шақта қолданылмайды. Мысалы, я сделаю пирог. Мен бәліш пісіремін. Яғни бұл келер шақта айтылып тұрған совершенный вид глагола. Келер шақта мен пирогты міндетті түрде пісіретіндігіме жаңағы сіздерді сендіріп қойдым. Мен істің бітетіндігін көрсетіп, бірақ келер шақта қолданып тұрмын. Бұл бізде совершенный. Сделаю пирог. Яғни бірінші жақ. Өткен шақта айтатын болсақ, я сделала пирог. Мен пирогты, яғни бәлішті пісіріп қойдым. Өткен шақта қолданып тұр. Несовершенный вид глагола, яғни совершенный вид глаголаның жұбы. Оның қарама-қарсы антоним деп ондай емес, тек жұбы, я. Ол тек нені көрсетеді? Істің бітпегендігін, созылып жатқандығын, бұрыннан бері болып, әлімгейдің жалғасып жатқандығын көрсететін етістіктің түрі. Что делать деген сұраққа жауап береді. Что делать, что делала, что делаю деген сияқты. Несовершенный вид глагола бізде үш шақта қолданылады. Яғни совершенный ол бізде екі шақта қолданса, өткен және келер шақ. Несовершенный вид глагола ол осы шақта да қолданылады. Яғни өткен шақ, осы шақ, келер шақ. Бір іс болып жатыр, бірақ оның нәтижесі болмады. Сіз кетіп қалдыңыз, сол туралы айтқыңыз келсе, яғни он смотрел телевизор. Ол телевизор көріп отырған. Я, бірақ көріп бітті ма, ол бағдарламаны біз білмейміз. Он посмотрел болса, көріп тастады. Көрді де, бітті болды. Үшіп сәт содан кейін, яғни іс-қимыл біті қалды. Осындай ерекшеліктер бар. Несовершенный вид глагола бізде а, я, сызықша арқылы, я, ова, ива, ева деген суффикстер арқылы кездеседі екен. Сонымен қатар, совершенный вид глагола көбінесе в, пере, на деген приставкалармен жүреді. Мысалы, читать, перечитать. Так, знать, білу, узнать, біліп қою деген сияқты. Бұл жерде у, я, мысалы. То есть, бұл жерде совершенный вид глагола көбінесе бізде приставкамен жүреді деп айтқым келген. Құрметті Нурия. А жоқ, кешіріңіз, Нуриза. Сізге асықпай айтуға түсіндірдім дәл қазір. Кешіріңіздер, тез сөйлеп кеттім. Кішкене уайымдадым. Шыны керек, себебі тікелей эфирге шығу кішкене қиынырақ екен. Я, ашық рай, бұйрық рай, шартты рай. Ашық рай, извительное наклонение. Соны аудармасын ұмытып қалдым. Так, мен орыс тілін білемін, бірақ барлығын көзінше сөйлей алмаймын. Не істесем болады? Өте қызықты және де танымал барлығының қоятын сұрақтарының бірі осы міне. Мен орыс тілін білемін, бірақ барлығын көзінше сөйлей алмаймын дейді. Білсеңіз өте жақсы, құрметті Айдана. Үлкен плюс сізге. Енді тек қана біріншіден неге екенін, неге біздің... Мен өте көп студенттерім бар, маған осылай айтады. Апай, мен жақсы түсініп тұрмын сізді. Мен сізге айта аламын да жеке тұрған кезде, бірақ мысалға көпшілік группаның алдында сөйлей алмаймын дейді. Немесе қоғамдық орында сөйлегім келмейді, ұяламын деп айтады. Ол бізде біріншіден, біз қазақ халқы өзіміз кішкене ұяң келеміз, ұялшақ келеміз. Бұл осының себебі деп ойлаймын. Екіншіден, тағы айта кетем, құрметті Айдана, орыс тілі сіздің ана тіліңіз емес, сіз оны 100% білуге міндетті емессіз. Яғни, сіз егер қате сөйлеп сізге біреу күлсе, ол сол күліп жатқан адамның ішкі жан дүниесінің төмендігін көрсетеді. Ол сіздің дұрыс емес, яғни сіздің білмей жатқандығыңыз емес, ол сіздің кемшілігіңіз, ол олардың кемшілігі. Біріншіден, осындай нәрсені есіңізге сақтап алыңыз. Егер сіз әр адамның сізге айтқан мініне, жаңағыдай пікіріне құлақ аса беретін болсаңыз, сіз ешқандай жетістікке жетпейсіз. Сол үшін сөйлей беріңіз. Қате болсын, яғни білмей тұрсаңыз да, шамамен примерін айтсаңыз болады. Сол жерде түсінетін жақын достарыңыз, яғни мұғалімдер бәлкім болуы мүмкін, үлкен кісілер болуы мүмкін, сізге көмектеседі. Яғни солай тек сөйлеу арқылы ғана сізде ертең идеальный русский язык болады. Психологический барьер, оны өту үшін сізге сөйлеп бастау керек.
Бүгін сіз ұялуыңыз мүмкін, бірақ ертең ол сізге уже үйреншікті болады. Мысалы, бүгін дұрыс айтпаған сөз сізді біреу түзеді, зато сіз ертең соны күшті қып дұрыс айтатын боласыз. Сол арқылы сіз өсетін боласыз. Яғни әрбір ұялған сайын уақыт өтіп жатыр. Сонымен қатар, мысалы, бір жұмысқа тұрғыңыз келді, сіз ұялып сөйлей алмай қалдыңыз, сіздің орныңызға басқа біреуді алып кетеді. Яғни осындай жағдайлар болмау үшін қысылмау керек, сенімді болу керек, батылырақ болу керек. Және де әрине көбірек өзіңіз жеке қалған кезде практика жасаңыз. Және де тиімді сондай-ақ практикалардың бірі именно осы психологический барьерді жеңу үшін осылай видео түсіру. Күнделікті үйде телефонды қосып, сол телефонға өзіңізбен сөйлескенде немесе біреудің алдында сөйлеп отырғанда елестетіп видео түсіріңіз. 1-2 минуттық видео. Содан кейін қараңыз, қандай қателеріңіз бар, соны түзеуге тырысыңыз. Сол видео арқылы сізде қалай айтсам болады, именно осындай зрительный не болады, өз-өзіңізді жеңесіз. Бұл өте жақсы психологиялық методика. Мен сізге настоятельно я вам советую, чтобы вы каждый день снимали видео просто так, да? Например, привет, меня зовут Айдана, я хочу сегодня рассказать о себе, деген сияқты. Келесі күні, привет, у нас сегодня такая погода. Солай сізде өте жақсы не болады. Алға жылжу болады. Сізге осындай кеңес беремін. Тікелей эфирді міндетті түрде сақтаймыз, құрметті достар. Әлімбек Айжан, жіңішке белгісі, яғни мягкий знакты глаголда қалай қолданады? Мысалы, разносится дегенде жоқ, ал возвращаться деген сөзде бар. Түсіндіріп беріңізші. Так. Я етістіктегі жаңағындай жіңішке белгісінің кездесу, ол өте бір өзінше бір бөлек тақырып, бірақ сізге бұл жерде айта кететінім, разносится және де возвращаться. Бұл жерде опять-таки видқа қараймыз уже. То есть разносится, таралып жатыр, да? Біз бұл жерде мысалы сұрақ қоямыз. Что делает? Разносится. Возвращаться. Что сделать? Возвращаться. Яғни бұл жерде именно совершенный вид глагола, не совершенный вид глагола, мы соған қараймыз. Мысалы бір сөз болуы мүмкін. Учиться деген. Біреуінде глагол бар, біреуінде глагол жоқ. Қалай бұл не? Әрине, ол етістіктің совершенный виды және де несовершенный вид. Учиться хорошо, да? Яғни жалпы оқу ол жақсы деп айтылып тұр. Бұл совершенный вид глагола, бұл жерде бізде мягкий знак болмайды. Келесі, мысалы, учиться на первом классе, я? Бірінші сыныпта оқып жатыр. Бұл жерде несовершенный вид глагола. Яғни ол бірінші сыныпта оқып жатыр, әлі бітірген жоқ. Яғни бірдей айтылатын етістік, бірақ біреуінде бізде тыныс белгісі, ой, мягкий знак бар, біреуінде жоқ. Бұл тек қана іс-қимылдың біткендігін, бітпегендігін білдіріп тұр. Сол арқылы біз жаңағындай бұл жерде бізде бар, бұл жерде жоқ деп айта аламыз. Бірақ бұл соңғы прям ереже емес, қатып қалған, яғни совершенный видте бізде болмайды, несовершенный де болады. Екеуінде де кездесіп тұрады. Ол таза мағынасына қарай, айтылу жаңағындай фонетикалық ыңғайына қарай бізде мягкий знак болады және де болмайды. Бұл жаңағындай орыс тілде исключение сөздер деп те айтуға болады. Так, кешірім сұраймын, тамағым. Я пошла. Асем Түлеген. Я пошла деген қай жерде айтылады дейді. Бұл өткен шақ. Мен бардым. Өткен шақ совершенный вид. Так, құрметті достар, кейін кіріп жатқандарыңызға, яғни басынан бастап айта алмаймын, себебі бізде уақыт бітті. Қалай айтсам болады, шектеулі уақыт аз қалды. Сол үшін кім кеш кірді, басынан эфирді көріп шықсаңыздар болады. Мен және де бұл эфирді міндетті түрде сақтаймын. Иә. Барлықтарыңызға рахмет. Яғни көп сұрақтардың бірі, мен түсінемін, бірақ та өз ойымды айта алмаймын, өз ойымды жеткізе алмаймын деген сұрақтар көп келіп жатыр екен.
играет деген бұл жерде сізде несовершенный вид болады. Совершенный я. Өте дұрыс түсіндіңіз. Құрметті мақпал. Себебі он играет, ол ойнап отыр. Я? Он играет, играл деп айтса, ойнап бітті. Яғни ол уже ойнап тастады, бітті. Ал бұл жерде біз бітпеген іс-қимылды көрсетіп тұр. Сол үшін играет. Егер байқысаңыз, е деген суффикс арқылы келіп тұр. Я? Так. Өте жақсы, құрметті достар. Тағы да жалпылама сұрақтар көп екен бізде. Жалпы тікелей тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса, эфирді басынан көріп шығуға кеңес беремін. Кешірім сұраймын, әрине, әр қайсыңызға жеке жауап бере алмай жатсам, себебі уақыт аз қалып қалды. Екіншіден, жаңағы менің айтқан кеңестеріме құлақ асыңыздар. Сол кезде сіздерде и психологический, и языковой барьерден құтыласыздар. Яғни, бірінші, ол орыс тілі сіздің ана тіліңіз емес, сіз барлығын 100% білуге міндетті емессіз. Бір. Екіншіден, кез келген тілді үйреніп шығуға болады. Ол үшін көбірек практикаға көңіл бөліңіздер. Ол үшін собеседник табыңыздар. Қазір оқу жатсыз ба? Курста мысалы біздің курста біздің мұғалімдерімізбен сөйлесіңіздер. Біз сіздерге қуана-қуана көмектесеміз. Даже сол жай ғана қарапайым переписка WhatsApp-тағы сізге зрительный өте жақсы көмектеседі. Содан кейін сериалдар қараңыздар көбірек. Интернеттен де жаңағындай блогерлер, я, орыс тілді блогерлерге жазылуды ұмытпаңыздар. Өте жақсы көмек береді сіздерге. Акцентті жою үшін көбірек сөйлеу керек, яғни мысалы өзіңізбен өзіңіз емес, жай ғана именно сол сөз қалай айтылады деп бірінші тыңдап алыңыз. Мысалы Google-ға жазсаңыз да болады. Как произносится слово промежуток, да? Промежуток деп айтуы мүмкін, промежуток деп айтуы мүмкін. Сол үшін бірінші дұрыс нұсқасын тыңдап алыңыз, содан кейін сол сияқты айтуға тырысыңыз. Еліктеңіз, еліктеңіз. Мысалы, мен қытай тілін оқыған кезде, мен қытайша сөйлеген кезде мен ешкім түсінбейтін. Неге? Себебі мен мүлдем олар сияқты сөйлемеймін. Мен өзімнің қазақи, сондай орысшалау келген қытайшамен сөйлеймін. Әрине, ол акцент болып саналады, уже қытай тіліндегілер мені түсінбейді. Күледі маған, иә. Соны жою үшін мен не істедім? Қытайдың сериалдарын көрдім, солардың артынан еліктеуге тырыстым. Солар сияқты даусымды даже күлкілі естілсе де, қызық көрінсе де, солар сияқты айтуға тырыстым. Сол кезде менде әрине бірден емес, бірақ 4-5 айдан кейін Қытай, нағыз Қытай тіліндегі акцент пайда бола бастады. Сол сияқты ағылшын тілінде де күнделікті жаңағындай бағдарламалар, сол тілде сөйлейтін адамдар арқылы, мысалы таза американецтер қалай сөйлейді, солар сияқты сөйлеуге тырысын. Hey, how are you? Деп мысалға, я, именно тілдің қалай бұрмалануы, именно соларға еліктесеңіз, сол кезде сізде акцент жойылады, сол кезде сізде идеальный болады, прям әдемі орыс тілі болады. Мысалы біздің өзіміздің қазақ тілімен мен білетін ы әрпі мысалға, я, жизнь деген жоқ, мысалы қандай ы-мен келетін сөздер, насытиться деген сөз бар, ы әрпі келеді, иә, мысалы насытиться ы деп айтылады орыс тілінде, бірақ біздікілер мысалы жаңа үйреніп жатқан тілді ы әрпін көріп біздің қазақ тіліндегі ы шығар деп насытиться деп айтсалы мүмкін. Өте сондай қате нәрсе, иә. Мысалы екі тілде де бір әріп өте бір біріне ұқсайтын әріп болғанымен де олардың оқылуы мүлдем басқа. Сол үшін сол тілді айтатын адамдардың артынан ерген дұрыс. Қазақ, так. Иә, сонда по, при, ну, в деген, пере деген приставкалар арқылы бізде жаңағындай совершенный вид, несовершенный видтан совершенный видқа өзгереді екен. Көбінесе осындай жағдайлар бар. Құрметті достар, барлықтарыңызға үлкен рахмет. Өте жақсы сұрақтарыңыз. Иә, біздің YouTube-та Әлімбек Айжан, өте үлкен рахмет сізге Айжан, яғни біздің YouTube-та, иә, қазақша совершенный вид, несовершенный видті қазақша әдемілеп түсіндіріп өткен. Мен мүмкін сіздерге бүгін кішкене асығып сөйлеп отырған шығармын, асығып түсіндіре алмай, иә. Бірақ біздің YouTube каналымыз бар, Назар Education жаңағындай сілтемесі бар ғой, деймін, официальный біздің жеке парақшаның несінде. Сол жерде YouTube каналында барлық тақырыптарға арналған видео бар. Сол жерде біздің мұғалімдер асықпай жаңағындай қазақ тілінде орыстың
орыс тілінің грамматикасын түсіндірген өте керемет, барлығыңызға қол жетінді. Сол үшін біздің курсқа жазылыңыздар, біздің мұғалімдеріңізбен, мұғалімдермен бірге оқыңыздар, себебі біздің мұғалімдердің барлығы білікті, білімді, жас, және де түсінетін, қалай айтсам болады, білімді болғанмен де қазіргі заманғы талаптың барлығына сай методиканы қолданып сіздерге сабақ береді. Жалпы орыс тілінде 6 деңгей бар. Шыны керек, оны шетелдіктер тапсырады деңгейлерді, біз тапсырмаймыз. Бүгінде мен PhD докторантурада оқимын, бірақ маған ондай қажеттілік жоқ, яғни мен уровень тапсырмаймын. Егер тапсыратын болсам, мен ең жоғарғы 6-шы уровеньді сөзсіз аламын, тіпті одан да. Так. Мәтін беру, ондай тапсырмалардың барлығы біздің курста қарастырылған. Егер сіз біздің курсқа жазылған болсаңыз, сол жерде сіздерге барлық тапсырмалар беріледі. Бұл тікелей эфир. Жалпылама осындай сіздермен сұхбат. Бұл жерде өкінішке орай мен сіздерге тапсырма бере алмаймын. Бұл глаголдар өте сондай актуальны, қалай айтсам, жанды тақырыптардың бірі. Что делать? Что делать? Читать. Что делать? Смотреть. Что делать? Видеть. Сало видеть. Көру. Что делать? Читать. Оку. Енді осының совершенный видын қарайтын болсақ. Что сделать? Увидеть. Көріп қою. Мен айырмашылық. Видеть, көру. Увидеть, көріп қою. У деген приставка арқылы кетті. Что делать? Несовершенный вид. Что сделать? Совершенный вид. Рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Спасибо всем, уважаемые подписчики, друзья, нас осталось мало, да, еще и время подошло. Спасибо всем, заходите к нам почаще, потому что у нас будет проводиться прямой эфир, да, также каждый день наши преподаватели будут выходить в сторис и объяснять вам различные интересные темы. До свидания.